Уа Раббым, бізге ықыласпен амал етуді нәсіп ете көр. Уа Раббым, көңілімді кең етіп, ісімді жеңілдете көр. Уа Раббымыз, саған үлкен күшіміз жаппай тәубе етеміз, бізге терең тәубе нәсіп ет, бізді тәубесіне келмегендерден ете көрме. Абдулла ибн Абдулазиз. Уа Алла Тағалам, біз сені пәктейміз, әрі саған құлшылық етеміз. Күнәларымды кешіріп, бізге мейірім еткейсің. Расында сен біз білмейтін нәрселерді білесің. Уа әлемнің жаратушысы, қара тастай қатып қалған жүрегімізді жібектей жұмсарта көр, уайымымызды мейіріміңмен өзің сейілткейсің. Уа Раббым, мені әрдайым өзіңнің тура жолыңа бағытта, өзіңе бағыттамайтын жолды маған көрсетпе. Уа Алла Тағалам, сенен көктер мен жерді нұрға бөлеген құдіретіңмен маған қамқор болып қорғауыңды һәм қияметте өзіңнің көлеңкеңнің астында болуыңды сұраймын. Уа Жаратушы ем, бізді бәле-жаланың және қазаның, аурудың әр түрінен аман сақтай көр.